армысыздар, тыңдарман, оқырман, қауымдар. Мына бүгінгі енді тақырыбымызды көп қазір мынау сіздерге сауалдар келіп жатыр. Кешеден бері қанша нәрсені айтып жатырмыз. Осы бейнежазбаларменен бірінші мынау керуен туралы көп сауалдар бар да. Кеше біз енді мына талқылаған кезде адамның мына рухани ішкі өміріне байланысты сол жетектеген аққулардың, мына сұңқарлардың жағдайына қарасы, халықтың да осы рухани мына әулиелерге, рухани осы жерге, рухани осы тұрғанда Алла тағаланың мына рухани жүйесіне жалғануға себеп болады. Сондықтан қазіргі көп осындай, мен енді пәленге бардым, түгінге бардым, ешқандай жолым ашылмады, не болып қиындыққа түсіп жатырмын деген біздерге сауалдар көп. Сол сауалдардың ішіндегі ең негізгі несі осы керуен туралы да айтты да. Осы мына пәлен уақытта пәлен менің керуенге балға бара ма, құрбандық шалуға бола ма, анау бола ма, мынау бола ма деп жаңағы осы тағы да бір маңғыстаудан бұрын 2006 жылда ашылып едім аққуым дейді, өзі жасы алпысқа келген ал айтып жатыр да, енді сізге сауал қоюға бола ма деп. Қандай сауал десем, енді менің айтқан сауалдар сұрақтарымды тыңдағысы жоқ, өзін тықпалап жатыр. Мен керуенге барамын ба, баруыма бола ма? Мен сіздің осы мына бейнежазбаларды көріп осы көкірегім ашылып жатыр, аянға жалғанып жатырмын, енді сені сізге іздеп барамын ғой деп. Сосын енді оның сөзіне мына көп жағдайда әйел адамда әйелдік мінез мына еркектерде болады, соның сөзі айтып болмай жатып сенің сөзіңе қарсылық жауабы дайын тұрады, иә сені түзетіп отырады. Өзі білмейді соны қалай айтып отқанын, өзі сенің сөзіңді, сен мынау дұрыс жөнсіл деп жатсаң, жоқ, жаңағы өзін тықпалап отырады. Жаңағы сол әйелдерге сондай жағдай бар екен, яғни перукерінен мен бірінші оған ескертім, сіздің қазіргі білегіңіз ашық, мойныңыз ашық, аяғыңызда мәсе жоқ, етегіңіз қысқа, тек қана соны тек мынау жұрт сияқты бұрын осы дәретті алдым болдым деп жүрсіз шамасы десем, иә дейді. Ал олай болса енді сізде керуенге барғанда не пайдасы, осы уақытта мен қанша рет керуенге бардыңсың, бәрібір түсініп жатқан жоқ. Сондықтан осындай мына жалпы халыққа бейнежазбаға айтып жатқан себебім, бұны тек қана мына жұртқа түсіндіру үшін емес, көбісі мұны бәрі қанша қайта қайта тыңдаған, менімен сөйлескенмен деп, бізге келгенмен деп ол түсіне қоймайды. Көп жағдайда бізге келеді осындай дәретті барлық жаңағы өз жерін үйретіп сөйтіп жүріп қамшылай жүреміз, оны қаратап кейінше соны қайтадан өзіне кіргізіп алып жатады. Сондықтан мына аққу сұңқарлар жалғас осы меңгеремін деген, бірінші осы халықты өзін енді меңгеріп осындай киімді тағып алыпты меңгеріп қарқын қалыптастырып соны жұртқа үйрету керек та. қазіргі енді керуен туралы не қылатын болсақ, қандай жағдайда болсын қазір талай ондағы рет сондай әулиелерден өтіп өзін мына рухани тұрғыда жүйесіне жалғанумен жүргендер көп. Аққу соң болсын, қарапайым халықтан болсын, енді ол қайта қайта олар апарғанмен, құрбандық шалғанмен де оның жаңағы құрбандықтары енді қабыл болып өзінің бір несіне Алла тағала қабыл қылар, енді малын тазартын, бірақ рухани тұрғыда жалғануға, рухани тұрғыда кітабына жалғануға, мына заманға сай қуаттық жүйеге жалғануға олардың мүмкіндігі болмайды. Сондықтан кімде кім керуенге шығатын болса, әуелі сол топты қарау керек. Бір, сосын егерде мына аққу сұңқарлар болып сол жетекшілер болатын болса, олар құранға жалғанбаса, құраннан сырқат белгісін алынмаса, ордада мына қамшы ұстайтын еркек болмаса, оларда бата болуы мүмкін емес. Сондықтан батаны ондай жерлерден алуға болмайды. Бірақ өздерін тақуалық таза ұстап, тәрбиесін толықтырып осындай жүрген адамдардың бір керуендерге неге бармасқа? Баруға болады, бірақ әр адам өзінің жағдайына барасың. Сонымен бірге бұндай жағдайда аққу сұңқарларға мейлі қандай өз қанша жыл болсын, ол енді соны қайта қайта ол керуенге барғанмен онан пайда жоқ. Ол үшін не істеу керек енді? Әуелі толық мына аяқты аяқпен мәсе әйел адам болса екеуі ұзын жеңі ұзын қолға білезік табу керек, мойнын жабу керек, осындай өзінің исін біраз шамалы жағу керек, ең болмаса қырық күн жағып сөйтіп барып керуенге қайтадан барса, бірақ сол баратын адамдардың өзі тобының ішінде өзіне сай лайық болады. Міне кезінде біздер Арыстан баба ортасында осындай
Құранға үніне жалғанған дәрежеде жүрдік. Бізде 12, 13, 14, 15 адамнан артып аспайтынды, бірақ бәріміз әуел қамшылап, тазартып, судан өткізіп, сөйтіп барып, бірге, ана пенделер болса бірге келуге шығамыз, әу өзіміз болса, солардың өзімен де бірге тамақ ішпей бөлектеніп жүретін боламыз. Осындай жағдаймен ғана біз зиратта, басқа уақытта бізді қосқан жоқ мінекі сол. Соны енді қазір барлық осы орталарда барлық ақусан соны әлекке айналдыру керек. Ал енді ауру, сұрқау, әлі ол дәретті ғана енді ғана үйренгендер бар, осындай пенделер бар, бірақ осыларды енді дәретін толық ұстайтындай қылып, сөйтіп апаруға болады. Мінекі оған тыюға болмайды. Енді ғана не болса, оған тек қана бір керемет осындай тақуалармен бірге жүремін деген ол болмайды. Әр күнгі өзі апарсын, барсын, құрбандығын шалсын, қанқалы болады. Бірақ дәретті ол сол зираттап келгеннен кейін де соны сақтап жүре алатындай болсын. Егер де ол дәретті зираттап келгеннен кейін қайтадан орамал әйел адам орамалын шешіп тұр, еркек адам қолын жаламас, қол жаламаш осындай жағдайда жүретін болса, дәретті үзетін болса, оның барғанмен пайда жоқ. Онан дұрысы не істеу керек? Онан дұрысы сол ата-бабаларға қатын құран шығартып, садақасын беріп, осы жалпы намаз қапсалады, үнсін қалай жасайды, сол дәрежені ұстанған дұрысты. Өйткені енді бұл менің айтып отқаным, ол әркім өзінің мына қасиеттілік, тектілікті, бойында, қысқақты, арлылығының тәсілі. Ал жалпы енді мынау тағдырдағы, мынау біздегі тағдырымызда өзіміздің жүктелген жүктеріміз болады. Тапқан табысымыз сол зекеттің есебі. Қалай болды? Қандай жағдайда сен мейлі сен жалаң көтерсең де, бірақ сен сол құрбандық шалып, садақаңды беріп, зекетіңді беру, ол парыз мінекі. Соны атқарып отыру, соны жағдай жаман кезде, кейбір мынау тосыннан келетін апаттардан, тосыннан келетін жағдайдан, отбасынан келетін соны сақтап отырды. Яғни бұл садақа, зекет, оның қағидасы. Ал енді қазіргі мынау керуен туралы керуеннің бүкіл несін түзеу керек кезінде, ол керуен жаппай бүкіл кім болса соны қалай апара бердік, ол жағдай болды. Бірақ онан ешкім бір жамандық көрген жоқ. Дүниесін түзегендер көп болды. Осындай ата-бабаларының әруақтарының батасыменен әрі қарай осы жағдайын, отбасын, жан жағын түзегендер көп. Осы арқылы қазақ халқы біраз рухани көтерілді. Бірақ ол заман қазір өтті, оның қарсылықтары пайда болды, оның бәрі ұрланды. Енді қазіргі жағдайда, көп жағдайда халықты батасы зираттату керек. Батаны бүді өтірік айтып оны алдап, оны бойына жасамаған, ялмаса бойында бұрынғы жасаған күнәлері бар. Бір оны Алла-Тағала кешірді, ол ақталды, ол енді айтылмау керек еді. Ал енді мына қазір жасанды баталар да сол өрісін оқып береді, соны қайтадан өзіне сіңіріп береді. Сондықтан батаның қазіргі зиян тиіп жатыр. Сондықтан дұрысы батасы зираттап, дәретпенен бір қалып сақтайтын болса, неге болмасын, құрбандығын шалсын, барсын, ал бірақ аққу сыңқырларға ағылдың кезінде жасалған енді ол қағидалардың бәрі болмайды. Енді қашан өзің тақуалыңды мойның жауып, әйел адам мойнына дейін жауып, иісін жауып, 40 күндік осындай шілдеден өтіп, сөйтіп барып, өзіне лайық сондай өзінше топпен ғана барса, онда ол кезде басқаша өзгеріс болады. Соған дейінгі енді амалдар осында айтты, мінекей дәреттің қағидасын айтты. Ата жолын білім меңгеруді, Құранды оқуды айттық, тағы бір нәрсе осы қазіргі біздің арамызда енді бір үлкен бір не айтқан, осыны енді бір үлгісін көрсетіп, бір бастап берсе де мен енді бір осындай не жасадым, қатым құран арқылы біздің жоғалып кеткен, жалғанбаған әруақтарға тез жаланады. Біз қазіргі уақыттарда көп жағдайда мінекей аянмен көрсетіп жатыр, хабарын беріп жатыр. Аруақтарының осында қысылып жатқан, жетіспей жатқан, осының әртүрлі жағдаймен аянның түстің түрлері көп қалған жағдайын осы беріліп жатыр. Бірақ соған амал қылу кәдімгі бұрынғы қалымша айтады, мен енді дейді шелпек пісірдім де не қылдым, сол жете ма дейді. Жоқ, қатын құран міндетті түрде шығарып, енді қатын құран шығарып дейді, я барып мешітке барып қатын құран шығарып дейді. Бірақ ол қатын құранның қағидасы қазір мешіт біздің асхабтарымыз білмейді, оның тарихатта жоқ. Қатын құран деген 7 аятпенен оқылады. 7 аятпен оқыған кезде бізге айтып жатқан ол қатын құранын оқитын адам сол негізгі сүре Ясин сүресіне өзін ұқсат алған болу керек. Яғни
жетілген болу керек, тақуалық жетілген, өзің аян кітабына жалғанған ер азаматтар қатын құран шығаруға мүмкіндігі бар. Бірақ ондайға мүмкіндігі бар қазір тіптен мына мешіттер, имамдар да білмеймін баршар арасында. Бірақ анау құран жатталған қари дегендердің өзі Алла тағаланың қатын құран шығаруға ұлсатылмаған себебіне оның маңдай өзі жалғанбаған. Яғни зікір оны қалай тексеруге болады? Қазір менде бұның да бізге қағидасын көрсетті. Кей ол қатын құран шығара алатын амбаласы көкке жалғанған үні көкке жететін болу керек. Яғни көкке жететін деген сөз ол көктен түсетін әруақтарға жалған тұрған керек. Ол әруақтарға жалған тұрған оны оп-оңай анықтауға болады. Оған қазір біз мына ордалардың тазара алқылы. Қазір міне маған кезінде Мұхаммед пайғамбарымызбен 4 рет кездесу болды. Тікелей өзімен жүздесіп әңгімелескен 2 рет тікелей жүздесіп осындай бір өзім сауалдарыма қойдым. Маған бір рет осы сондай бір кездесуінде маған осы азанның құпиясын көрсетті. Екеуміз кездесіп тұрдық, мына мұртына қарап, мұртын шамалық қырын деген қырған кезде бүлдіріп алған екен, бүлдіріп алып та деп тұрмын. Сол кезде мешіттен азан шақырды, отыра қалды да, пайғамбарымыз отыра қалды да тілек, мен де тілек дедім. Сонан кейін барып мен енді бұл енді аяның шешуін іздедім, сөйтсем бұл азанның кілтін береді екен. Осындай осы адамның бір қазір енді намаз оқуды бір қиламын, сол намаз оқудың өзінің хикметі сол, соған жеткім келеді. Сол азанның кілтін береді. Азанның кілтін деген сөз ол бір дауыстың мәнерлі, ырғақты, кереметтігі емес, ол сен азан шақырған кезде азанмен бірге тілегің қабыл болады деген маған соны көрсетті. Кейіннен бұны мен амалға айналдырып көрдім. Шынында азан шақырып тілек тілеген кезде сол тілектерің тез жетеді. Яғни азан арқылы сенің тілегің дереу сол орнына барады. Яғни мына біздік жүйе әулен билердің мысалы мен екі ортада тұрған мына байланыс жүйесіне тез қосылады екен. Міне осындай еркектер болады. Ондай еркектер мына орданы тазартушы болады. Сол ордада ондай еркектер азаншы еркектер болған кезде ордада мына бақсылықты меңгеру керек, қамшыны меңгеру керек. Ол ордада міндетті түрде зікірге ұқсат түседі, яғни зікірдің жүйесі ашылады. Міне бұл қазіргі ата жолында бұл әлі толық бірақ адам қазір мен не қылатын әлі ондай шәкірттеріміз шығарған жоқ. Бірақ енді зікірге жалғанатқан шәкірт біреу ғана бар әзірге, қалғандарын тексеруден өткізу керек. Осындай қазір ата жолында болған бұрынғы өзгеріс жаңалықтар бар. Ол жаңалық емес, яғни бұрын ата бабадан меңгеріп кеткен, ата бабаларын осын амалға айналдырып кеткен, соны бізге ұмытылған нәрселер ғой, соны қайтадан бізге үйретіліп жатқаны ол. Біз енді оны жаңалықтай қабылдаймыз. Дінде жаңалық болмайды, өйткенде діннің қиямет қайымға дейінгі барлық жобасы Алла тарапынан түсіріліп, Алла тағала болып бейнеленіп, арамыз болып, Құдай болып осы біздерге барлық осы нәрсені жеткізіліп тұрады. Сол өзінің заманның уақытына қарай, қуаттың, жылдамдықтың, уақыттың өзгерісіне қарай. Сондықтан әр заманның өзінің жол жобасы болады, әр заманның өзінің ерекшелігі болады, әр заманның өзі мына қарсылықтарына байланысты көп нәрселерді жойылып отырады, ауыстырып отырады. Оны Бақара сүренің 206 аятта Алла тағала ашық өзгерткен. Алла аяттарын өзгертсе, оны өзгертуші жоқ деген. Алла аяттарын өзгертеді, ол қандай аяттарын өзгертеді? Құранның да аяты өзгереді. Ол қалай өзгереді? Ол біздің үніміздің тануымыз арқылы. Біз қайта-қайта оны аударған сайын өзі Құран ашыла бастайды. Яғни 90 ауыздың сөзін толықтай түйін деген сөз бұл қазіргі заманда бүкіл мынау мазхабшылар, бүкіл мынау тарихатта болсын, мейлі кәдімгі білімді қауым болсын, мына сөз біз парсыдан алғанбыз, арабтан алғанбыз деп түп негізгі атау сөзге қарай соны аударып жатыр. Яғни сол екі ортада тұрған оның түсініктемесі, онан тараған қаншама ұғымдарды жоғалтуға, яғни ібліске қызмет жасап жатыр. Оның өзі үлкен мына халықтың ақылын тежеуге, санасын ажыратуға жасап жатқан ол ібілістің әрекеті болып танылады. Сондықтан әрбір сөзді біз заманға қарай қайта бейнелеп отыруымыз керек. Тіпті мына өтегөйлі атамыздың өзінің кезінде жазған сөздерінің өзі 15-ші ғасырда, қазіргі заманда солардың өзі ұғымдары басқаша түсіндіріліп жатыр. Бірақ ол біз ұғымды өзінің ойынан шыға алмаймыз. Біз ұғымды сол өтегөйлі атамыздың өзінен, сол тұрған жазған әулие әмбиелердің өзінен сұрап алуымыз керек. Сонымен енді қазіргі мына
сауалдардың көбісі осыған келіп тіреліп жатыр. Бірақ бұны дұрыстап түсіндіретін, халыққа жол көрсететін біздер қазір аққу сұңқарларымыздың әлі әлсіз болып жатыр. Көбісі қорқақ, кәдімгі сөз айтуға да өзі именіп неғылған. Тек осы білсем, өзім қасым аман болса болды деген жағдайменен сен тимесе мен тиме деп тып-тыныш жүргендер көп. Бірақ оны ол тып-тыныш ала тағала қоймайды. Ол әр уақыттан кетін бәрі қыспағын түседі. Өйткені біз естіген білгенімізді, көргенімізді тарату, оны халықтың арасында жаю үшін ала тағала бізге осындай үкім түсірген. Сонымен біздің тағдырымызды, өзіміздің болашағымызды сонымен ғана өзіміз жазамыз. Яғни мына Аллаға не жазың емес, біздің сол Алла бізге сол жазуға соған бізге мүмкіндік беріп қойған. Яғни қандай жағдайға, қиындыққа, азапқа түсіңдер, оны ешкімнен көрмеңдер, оны екі қол ісімнен деп біліңдер деген. Сондықтан бұны қайта-қайта қазір енді оны ескертіп отырамыз. Мына керуенді жүргізу тәртібін, тазалығын халыққа түсіндіру керек. Сондай жағдайда ғана ертең ол мына көп мақұлсын қалай өзінің басын арашалап алып қалады. Әйтпесе қалай өз солай барады, дәретін үзеді, сөйтіп барады да мен пәлен құрбандыға да бердім деген баяғы кезіндегі ата жолын мына құдалау сонан басталды. Я өзінде дұрыс ақталмаған, я болмаса тағы да осындай жағдай бар. Мен дейді, мен Түркістанға бардым, мен үш құрбандық салдым деген дейді. Мен оны сұрақ қойдым, онда сен не сонда үш ақ атадан тарайсың ба? Анау тұрған жеті атадан бері қаншама аруақтар оны құны. Кейбіреулерге мысалы 13-14-15 құрбандыққа дейін түседі. Ол құрбандықты қайдан табады? Әрине оны таба алмайды, бірақ оған Алла тағала тағы жеңілдік беріп қойған осы керуен арқылы. Я болмаса мынау қатын арасында өзінің тапқан ай сайын табысынан қатын құран шығарып отырса да мінекей оны аруақтар көтерді. Ол жасалған садақаларын кейін Алла тағала ол баласына бере ме, өзіне бере ме, оны көбейтіп, оны дәрежелеп қайтадан оның өзіне қайтып беруі, ол енді Алланың уәдесі мінекей. Сондықтан біздің дүниеміз, біздің тапқандарымыз Алланың өзінің берген нәрсесі, Аллаға керек емес. Алла оған мұқтаж емес. Біз өз бір бірімізге мұқтажбыз. Біз өзімізге сол дүниеге біз өзіміз мұқтажбыз. Сол байлыққа рухани. Мұны енді маған келіп көбісі хабарласады, сізбен сөйлессем, кездессем бола ма дейді да. Ал енді мен оны кездескенде ол келді. Оны келіп сосын мына жерін ұрсамыз біз. Мойнын жап дейміз. Анауын жаптық емес, осын түзетеміз, базарға жұмсаймыз, киім түзетеміз, осындай жағдайлар көп болды, амал жоқпыз осындайды. Сөйтіп жүрген оның есіміне жете алатын, оны тазартамын дегенше қанша уақыт. Сосын амал жоқ болды, жылап шықты ағасын, қаншама қаражат бергеннен кейін, оны қамшылаймыз, қамшылаған кезде ол ана тұмшаланып, жақпаған, өзінің иісін тазартпаған ана иістерінің әлі бәрі бұрқырап шығады, түптен мына көрпе төсекке дейін сіңіп қалады, оны тазартың өзің. Ол іштеме емес жарайды, оны тазартып алады. Онан кейін ол барады да ол үйренбегеннен кейін денесіндегі ол құрттар толып құрттай бастайды, ет пен терінің арасы қыши бастайды. Сосын қой осын дұрысы мен баяғы жалаңаш жүрген дейді да қайтадан шешіп тастайды да қайтадан қыспаққа түседі. Сосын айтады мен барып едім, ештеңе берген жоқ дейді. Міне бұны бізді осындайдан құтқаратын, қорғайтын да біздің соңымызға қазір енді үйреніп тыңдаған болса шәкірттеріміз болады, сіздер боласыздар ерген. Ол өмір бойы шәкірт болып жүрмейді адам. Бізге өмір бойы мына пір болып жұртқа жаңағы менің ғана тыңда деген оның бәрі ақымақтық. Әр адам жеке жеке құдай тауып керек, әр адам өзін топ қою керек. Яғни үйретушіден міндетті түрде осы керек. Қандай жағдайда әйтеуір бір қасиетіңмен, әйтеуір өзіңнің ерекшелігіңмен, ата бабаның ісімен ол бір бірімізден орнымыз керек, жарысуымыз керек. Мінекей жақсылыққа сендер жарысыңдар деген ол Құранның аятымен берген. Сондықтан қазіргі жағдай міне бұл бізге шығарма алта жолы не жетіспейді қазір. Мына шығармашылық бір жетіспейді. Шығармашылық қазір бір инсанға әр жерден көрінеді. Оны тарату керек, оны халыққа түсіндіру керек. Сонан кейін барып Алла тағала осындай бір мен де сондай өлең өттім. Сонан кейін қаншама адам мазақ қылатын, қаншама адам бұдан жапа көрдік. Сөйте-сөйте кейіннен сол мазақ қылмайтын дәрежеге жеттік. Енді оған мазақтай бастаса, қарсы алса бастаса Алла тағаладан жауап келіп талай осы құлап жатқандар көп. Мінекей талайлар олға өзінің сол азабының есігін ашуға өзінің тілі басқа бірдеңе себеп болады. Міне сондай дәрежеге жету керек. Сонан кейінгі қазіргі ең басты
қиын нәрсе мына мойынсыну. Мойынсыну дегенде біз осы өзіміздің көрсеткен ойдан шығару тәжірибемізден, өзің қиындықтарымыздан, мейлі қай кімді сынасақ та, мейлі аралы болсын, нәзипасы болсын, артүлгін қаншама болсын, мына көше алған мөл ашу сары болсын, осылардың бәрін біз сынағанымыз оны бір жек көргендіктен емес. Ол сол осыны түсініп, шынында мен де осындай бар шығар деп мойынсынатын болса, Алла тағала оның көптеген күнәлерін кешіріп, жол сілтей бастайды. Керісінше қазір біздің аузымыздан бір сөз шықты ма, оған екі сөз жауап келіп жатады. Яғни телефонмен көбісі сөйлескісі, телефонмен сөйлескісі қарсыласып тұрады, оны өзі білмейді. Мен айтып жатып, түсіндіріп жатсам, соған ол өзінікін тықпалап жатады. Менікі былай деп, міне осындай дегенді дұғару керек екенін. Сосын оның бұндай жағдай жаңағы кісі айтып жатыр. Мен дейді енді қайта енді мен сол кісіге түсіндіріп жатырмын, сізде осындай жең жабық емес, әлі немесе бой өрісіңіз дұрыс емес, сіз қайда барасыз онымен деп, сіз ақыл емессіз ғой деп түсіндіріп жатсам, енді мен арыстан бабаның баруға бола ма дейді. Көрдіңіз ба қандай ақылдың алыс келген әйелдің ақылының қысқалығы сол. Енді мен арыстан баба баруға болмайды деп. Сосын енді айтып, енді сен кім қайда баратының бармайтының оның бәрін енді Құдай шешеді, сондықтан аты жөніңді жібер, аруақтан сұратайық. Сонан кейін ол үшін ата жолының қағидасы Құраннан сұрау үшін адам ниеттену керек. Ол өзі сөйтіп дәреттеліп осымен ордаға баратын деп келу керек. Келіп Құранға қол қойып мүмкіндігінше әйтеуір киім болса садақаны салып бар, сонымен тілек тілеу керек. Алла тағалам кешірім сұрап, біліп істеген білмейсің күнәғын кешір деп, сосын барып өзің тілегін айт, сонан кейін барып Құран қойылған қағидасы. Бірақ қазір біздерге осындай бір шәкірттерді даярлауға біз алыстан қойға көбісі өзіміз мұқтажбыз. Тексеруге шәкірттердің деңгейін сөйтіп біраз адамдар сырттай айтса болды, сол сырқат берсін, сұратып қойып беріп алсын, бірақ ол енді негізі айналып келгенде мына аққу сұңқарларға шынымен қасиетімен оларға жүрмейді. Себебі олар әуелі сол бұрын қалай осылай жүрді, құның қалан енді ата жолын түсіндірдім, мені осы жазаларға мен енді жалғанам, осымен жүремін, осы үнге жалғанам дейін болса, Құранмен жалғанам болса, садақасына алдымен өткізу керек ата жолының қорына. Тіптен қатын Құранға құрбандық өткізсе де болады, сөйтіп барып сосын өзін сұратса, сол кезде ол алынған деректер, әруақтан берілген белгілер ол амалға айналады сол арқылы. Яғни бұл екінші кезең. Бұрын біз адасқан едік, бұрын білмегедік, енді бізді түзет деген бір ұғанды өзінің тілек ниеті болады. Сонан кейін ол амалға айналады, сонан кейін бар, әр қайсы сол амалды әуелі орындау керек. Айтылды ма, әуелі бірінші киім дәретті түземей, сен арыстан бабаға мұсын тағы 100 рет болсаң да, Меккеге барсаң да, онан ештеме өзгермейді. Біздің бір ақ қолымыз осындай бізден бір рет қамшы алды, екінші қамшы алып келген орнына баласы өзі қаражат берген екен, сіз неге барып келдіңіз, сол Меккеге кетіп қалды. Сонан кейін қап дедім, соғып берген қаражаттың орнына 10 ақ қойды осы жерге алып келіп, қаражат не қылса онан көп сауырлатты Меккеден. Енді барды да ол төменгі дәрежелі қара нәсілдерге жалғанып кетті. Қазір соның зардабын енді шаға алмай жатыр мінекей. Сондықтан ол қажылыққа Меккеге барған дұрыс, бірақ соған біз енді лайық болып сол жердегі ғұламаларға, сол жердегі пайғамбарымызға, сол дәрежелерге шағланатындай дәрежемен бару керек. Қалай осылай сен барсаң, әркім өзінің сираттағанда мейлі қайда бар, мейлі Меккеге бар, мейлі сен әулиенбейлердің басына бар, сен арыстан бабаның басына барып, егер тақуалығың сол арыстан бабаның ұнатындай соның тобындай дәрежеге жетсең, сен арыстан бабадан тікелей қуат ала алмайсың. Ол жерде жатқан әулиенбейлер соның дәрежесі, ал бірақ ондай жерде төменнен жоғарыға дейін өзің жиектегі қуаттар болады қойбады. Яғни сен өзіңе лайықты, өзіңнің сол ниетіңе, киіміңе, дәретіңе, қалай ұстаныңа, сөзіңе лайықтығына сол қуаттарға жаланасың. Сонан көлеңкеңді ауыстырасың. Сондықтан қазіргі ол қағиданың бәрі енді мына бұрынғы ата дәстүріміздің сопылықтың негізіне біз оралдық. Сондықтан енді бұны дұрыс қабылдайық, оны дұрыс түсінейік, әуелі өзімді түзетейік. Өзіңді тану деген сөз сенің өзің не, өзің деген жаның ол. Адамның жаны адамның өзі. Осының енді жанменен жан тәннен өседі, мінекей тәннен көбейеді, қуат алады тән арқылы.
Сондықтан жан мен тәнді тағы бір бөліп қарауға болмайды. Тән тазалығы ол жан тазалығының айнасы болып тұрады да. Сенің тәнің қандай болса, қандай сасық істіретін болса, жаның да сондай дәрежеде тұрған болады. Неге? Тәніңнен сенен жұпар іші тұратын болса, тәнің бой өрісің дұрыс болса, енді бой өрісі дұрыс болса, бой өрістің өзі біздің көңілімізбен байланысты. Көңіліміз деген сол жан мен тәннің пайда болған бір әке, бір шеше болып, сонан пайда болған өзі арада періштелік барлық қуаттарының жиынтығы мінекей. Мінекей тәнде біздің 41 түрлі періштелік жиылып жұмыс істеп тұратын болса, жан менеміз қаншама жиылып келетін болса, енді рух арқылы бізге тәнге азық қой, рух деген. Рух деген тән менен жанның азығы мінекей. Біз оны рухты қазір бүгін сол ең бастапқы Алладан келетін қуат осы рух. Ол рух қандай немен бейнеленді? Оның өзінің бәрі болсын. Әруақтық дәрежеде деп біз адам болғаннан кейін. Әруақсыз біз хайуан емеспіз, кез келген өсімдіктен де, мына жаратылыстан да біз тікелей қуат ала алмаймыз. Оны біз осы мына сол қуат алатын хайуандарды, мал жануарларды сол азық қыламыз рухани. Өсімдіктен біз тікелей біз қуат ала алмаймыз. Сол өсімдікті біз пісіріп, өңдеп, өзімізге тән өсімдіктер арқылы мысалы міне біз адамдық дейміз. Ал бізде оған жетіспейтін қуаттар біз әруақ арқылы аламыз. Әруақ дегеннің өзі адамзаттың өнімі. Біз өзі өзіміздің бойымызда бар жылған қуатымыз, барлық ақпаратымыз, барлықтарымыз сол әруақ жынымыз, мүлкін шайтанымыз мүмкін болсын бәрі сол әруақ болып жеті түрлі жиілікке қуатқа айнала жеті түрлі жиілікке ол жеті әлем. Әлем таны сол кім қандай өрісіндегі жеті әлеміне жалған алады. Біз барлық ақпаратты өрісіміз арқылы өрісіміз деген мінезіміз. Өрісіміз деген сол біздің қылығымыз. Сондықтан орыстарда бір мақал бар, жаңағы киіміне қарап қарсы алады, ақылына қарап ойлау қабілетіне қарап шығарып салады деген. Киім деген өзі ақылдың көрінісі. Қалай киінемісің, ақылың да соған лайық қалыптаса бастайды. Бұл енді қазір енді біз енді көп берген сауалдарды беріңіздер, соған біз жауап берейік, соған байланысты мына әңгімемізді соған лайықтайық деп мен енді мына жеке-жеке мына YouTube-ке жалпы халықты емес, мына жеке-жеке осы адам жолының ішіне өзіміз осы ізденіп жүргенсіз деп сол топтың арасында топтың ішінде өзі таратушылар, оны жұртқа әрі қарай жалғастырушылар, оны сіздердің міндеттеріңіз ол. Негізі енді қандай тағы осы сауалдар болады, ұмытылып қалған жағдай болады, толық түсіндірілмей қалғандар болады. Мінекей осындайларда біз енді талқылап әрі қарай қазір адам жолының қанша жазбаларын оқығанмен де рух дегенде, жан дегенде, көңіл қайдан пайда болады, ұжан қайдан пайда болады, мысалы маңдай өзі ашудың бір ерекшеліктері дегенде адам өзі тазарған сайын осы сауалдар пайда болады. Біз енді көп сұрақтарға қайта оралмай жоғарғы дәрежедегі сол өзімізге лайық, өзіміздің тақуалымызға, өзіміз жеткендерімізге сауалдарға жауап бере бастаймыз. Ол енді ата жолын сөзді оқуға да, түсінуге де ол ыңғайлы болады, дұрыс болады. Енді тағы да бір мен айта кететін, қазір мына қарама қайшылық болып жатыр. Біз бір күн алда келе жатырмыз, ораза ұстауда, яғни біз мына рамазан айының бірінші күн қалай бұрынғы қайын неменен есептеуді есеп жүйесімен соғанмен келе жатырмыз. Кеше төртінші күні ай төртінші көкке шықтын деп айын өзін көрсетті. Енді оның тағы мен 7-8 жылдар бойы мен айды бақылатты, айға шығарып көрсетті, айдың қандай қуаттарменен, айдың жерді айнылмайтын, айдың тербелетін, оның арасында жүрістерінде өзгерістерін болса көп нәрсені айтыла бермейтін қазір айтқанмен түсініксіз жағдайлардан көрсетті. Қазір енді мына 12-ші күні болған кезде жегінде ширек қана бір белгі қалады, яғни толық шарға айналмайды. Үш күнде толады, яғни айдың 14-ші күні ай толық толады. Енді қарап отырсаңыздар, сіздер бақылаңыздар, мынау қазіргі масқа бүкіл нелердің қазақ халқының өзі ел биліктің тапсырмасымен ұстанған ораза ұстаушыларда ай 10-ші күні толады. 10-ші күнде толған ай деген ол енді болған емес бұл заманда. Сондықтан айды шыққанымен емес, қазақта ай көрдім, аман көрдім, жаңа айда жарлыққа ескәді ескеріп айдың толған күнінен бастап есеп жүйесін түзетіп отырған қай айда қанша күн болады, қанша бұл жыл көрінесе енді жұлдызбен ғой,
жұлдызбен дәл анықтап, бірақ біз енді жұлдыз санауды қазір ұмытып қалғанбыз. Мұның да түбінде мамандары шығар. Оның енді алдағы тақырыптарды мына көріпкелдік қасиеттер туралы тереңірек тоқталу керек. Қазір осы туралы енді тағы қарама қайшылықтар көбейіп жатыр. Осы туралы сауалдар көп, кімнен ақыл аламыз деп жалпы айналып келгенде мына қандай көріпкелдіктен де болсын, мейлі қандай бір неден болсын, адамның ақылы жоғалтуы керек. Саналық деген ол Құдай мен көкейге өзіне санада сөйлесем деген, бұл 42-ші сүреде 51-ші аятта ашық жазылған. Алла Тағала адам баласымен көкейге салып тұрғанда сөйлеседі. Не болмаса бір перде артынан сөйлеседі. Болмаса араларынан елші жіберіп, сол арқылы өзінің сөзін жеткізеді деген Құранның аяты бар. Мен үш түрлі дәрежеде Алла Тағаланың тілдесу қабырғасымыз бар. Енді оның ең жоғарғы дәрежесі біз тақуалықтың ісі көкейге салу туралы тұрғанда сөйлесу, яғни ол саған қай көріпкелдігіңнен де өзіңе байланысты нәрселерді салып отырады. Сондықтан енді мына қазіргі осындай көкейге салу деп өзінің ішіндегі дүниесінен ішінен берілген хабар беріп жүргендер көп. Бұның бәрін тексерудің тәсілдері бар. Бұның бәрін соның жүйелеудің тәсілдері бар, бірін бірін тексерудің тәсілдері бар. Бірақ біздің осы ақылдарымыздың арасында, сұңқарлардың арасында өздері шамалы биікке көтеріле бастаса, олардың енді менің енді болды, осымен жетілдім, енді осы маған болады деген сияқты, енді оның өзін өзін тексеруге, өзін өзін қайта қайталауға оған тағы қарсылық пайда болады. Міне осындай тағы да келсін. Соны енді сыртынан тексеріп, сенде мен мынандай жағдай болды десең, неге ол мені тексеру керек? Ол деген менің кеше ғана не болды? Мен кеше кәрамат болып жүргенде ол деген адасып жүрген деген сияқты сөздер айтады. Ол да мына қайтадан пиерге жалғану дейді. Келесі жолы енді мына пиерліктің түрлерін, оның жалғанудың несін, себептерін осын тағы да қайтадан талқылап өтеміз.